Армысыздар достар, шын жүректен қуаныштымын. Әуелі қазақ елі үшін қуаныштымын. Дәл осындай бейбіт заманда, дәл осындай тәуелсіздік алған елдің көк жалауының астында керемет сіздердің балалық шақтарыңыз, жас өспірім кездеріңіз дәл осы бақытқа ие болғанына мен қуаныштымын. Қазақ үшін қуаныштымын, одан кейін өзімнің туған жерім, туған өңірім Маңғыстау ел үшін. Дәл осы Маңғыстау, сонау солға шалғай жатқан Маңғыстау еліндегі Назарбаев зияткерлік мектебінің әуелі ашылуы, оған ашылуына үлкен атсалысқан осы жобаны дәлелдеп, осы жобаны іске асырған азаматтар мен азаматшаларға, ел ағаларына осыған күш жұмсаған ғылыми жетекшілердің барлығына шын жүрегіммен рахмет айтамын. Сіздер үшін рахмет. Ду қол шапалақта Тамара ханымға. Бүгін бір сізбен осылайша емене жарқын дидарласудың бір тамаша сәті келіп тұр. Ендеше қайтпас қайсарлық тақырыбындағы танымдық кездесуімізді ашық деп жариялаймыз. Аса құрметті Тамара Қалниязқызы, көпшілігіміз сізді қазақтың қайсар ретінде танимыз. Сіздің өмір күрестеріңізден үзіліп кетіп жатырған үміттердің қайта жалғанғанын да білеміз. Қазір мына бір бейнебаянға, экранға назар аударсақ барлығымыз. Ұйықтап жатқанымда түсіме үлкен атам Асар кіріп, қолыма өзінің жасаған домбырасын ұсынды да былай деді. Ұста балам, осыған өзініңді қос. Қолыма домбыраны алдым да тіл қаттым. Ата, көңілдердің көзінен, көргендердің сөзінен, сіздің табиғаттың тілін, даланың сырын ұққан қасиетті жан еді деп талай естігем. Қолыңыз сипаған сынақты, жан жеген жараны жазатын, ерекше қасиет, емшілігімізді ерекше әлі күнге дейін аңыз етіп айтам. Жеті түрлі өнер де өне бойыңыздан табылып, ұсталық пен зергерлік те сізден қалған десем. Айтыңызшы, атам, өткен өмірімізде өкінішіңіз бар ма? Арманыңыз қалды ма? Мен мына домбыраны жасадым, бірақ оған үнімді қосып ән сала алмадым. Айналайын, Асар атаң шықпаған заңғарға, Асар атаң жетпеген арманға ұрпағын сен жет. Құлыным-ау, аппақ жүзің жарқыраған аттандай, әнші болшы бұл бұлыным тоқталмай. Басыма қонған сырлы өнер, балалық шағымда өмен әлделеп, теңізден соққан самал жел, домбыраның қоңыр үніндей тербеткен. Мен өзім дүниеге келген аядай ауылдың әуезді кеңістігінен құйылған әуенге мың бұралып, би биледім. Күмбірлеген күйге тамсандым. Ақ шағылдар соққан желмен әуен түскен қасиетті мекенде алғаш рет елдің алдына шығып, әуеледім ән шырқа. Бірақ кейін бала кезімнен жаныма серік болған биге, бишілік өнерге бет бұрмай әнді, әншілік жолды таңдауыма тура келді. Үйткен адам есейген сайын бәріне парасаттың биігінен қарауға, барлығын болмыстың ақиқат өлшемдерімен өлшімге ұмтылады. Өзімнің кемістігімді мен қашанда мойындаймын, кемшілігімді. Ол кемшілігім менің ойлау қабілетімде ма, әлде түрімде ма, әлде дене бітімім деме, барлығын іштей де сырттай да мойындап, өзімнің ыңғайлы жағымды есептеп аламын. Бұрыннан сондайлығым бар, әлі де сол жалғасып келеді. Мен қай жерге қолым жетіп, қай жерге төбемнің жетпейтінін білемін. Бала күнімде мен бойымның қысқалығын өзім іштей мойындап, өнерді қатты сүйгеннен алыстап кете алмайтынымды білгесін әнді таңдап алдым. Өнердің сиқырлы қуаты осылай балалық қиялыма қанат бітіріп,
көңілімнің түпкірінде көркем бір келешекті кестеліп жатты. Тұла бойымды кернеген өнерге деген құштарлық Маңғыстаудан Алматының өнер мектебін, кейін жоғары оқу орнын тамамдатып, кәсіби шыңдалуыма ықпал етті. Шамамен 95-96 жылдар болу керек. Тұрсекен Тұрсыбектің ансамбль жанынан құрылып, президенттің қолдауымен репетиция жүріп жатқан кезде бір кішкентай қыз келді. Осылай жеке бітірген ән айтқым келеді дейді жаңағы. Содан тыңдай қояйық деп тыңдадық. Әпедемі кішкентай дауысы бар екен. Сонымен енді ол кезде әншіміз жоқ. Содан әншілікке алдық. Бұл таудан түскен тұмса бұлақтың арнасы кең өзенге қосылуы сияқты құбылыс болатын. Менің даусым сан түрлі аспаптардың сүйемелдеуімен талай әннің шырайын кіргізсе, ешкімге ұқсамайтын жаңа әншінің бейнесін қалыптастырып келе жатты. Нәзік лирикалық шығармалар ғана емес, мағынасы терең әндермен өрісім кеңейіп, шеберлігімді кемелдендіре түстім. Дәл сол кезде өнерге деген жойқын құлшыныспен өмір сүйгіштік болар, басыма үйіріліп төніп келе жатқан қайғы мен қасіретті сездірмеген. Мен көлік апатына 98 жыл түстім. Бірақ мен ол жайында айтқым да келмейді. Айтқым да келеді кейде. Ол өмірімді өзгертті деп біреулер айтады, сенің өміріңді өзгертті деп. Бірақ ол өзгерістерім мен қиындықтарым мен қуаныштарым қатар алып келді. Шәкәрім ғұламаның ессіз жатқан кезінде әнімен рухымды демеймін. Жігерімді шелеп жүргені жайдан жай емес. Шынында да ендігі өмірдің мәні де, айтар әні де өзгеше болады. Тағдырмен қанша арпалыссаң да, өмірден түңілген көңілді көздің жасымен жуу, оған мойынсынудан басқа амал қалмаған. Ең бірінші тәй-тәй басқанымда сезінгенім бойым өсіп кеткен сияқты. Кәдімгідей бойым өсіп кеткен сияқты. Жерден алыс тұрып, оны сезіну өте қиын. Ал бірінші қадамымды басқанда аяғымның қанап атқанын сезген жоқпын. Қатты ауырып тұрғанымды сезген жоқпын. Себебі мен қозғалғым келді. Қозғалғым келеді, билегім келеді, секіргім келеді, жүгіргім келеді, ұшқым келеді. Тірі адам тіршілігін істейді. Кеудемде ат ойлап соққан жүрек өмірге қайта ғашық етті. Жүрегімдегі сағыныш ізденіске ұласып, жанымның күй сандығын мағынасы терең, мазмұнды жаңа әндермен толықтыра түсті. Сахнада тұрғанымда дуылдап халықтың қол соққаны өзімнің бір кездерде өзіммен өзім тыныштықта жалғызсырап қалған кезімді орнын толтырады. Дуылдап қол соққан халық іздеп алдымнан әнімді тыңдап, одан артық әншіге бақыт жоқ. Сахнада тек сіздің әніңізді тыңдамайды, жан дүниеңізге халық кіреді. 3000 адам отырса 6000 көздің, 6000 көз сенің жан дүниеңнің куәсі. Сол 6000 көз бен 6000 құлақтың 3000 жүрегіне тигізу әніңді қимыл қозғалысында соған сай келдіру менің еңбегім. Менің өмір бойы еңбегім. Бақытым. Өнердің құпияға толы құбылған әлеміне ұлым қамбар даттаған. Өмірімнің мәні мен әрін қуанышты сан түрлі бояуына бөлеген Тәңірім маған әншілікті ғана емес, ана болу бақытында сенім. Өнердің падишасындай әннің сырын жеткізе алған әнші ғана тыңдаушысын ынтықтыра, сағындыра отырып, елінің ықыласы құрметіне бөлене алады. Мен осы бір абыройлы сезімді өз
көзімен көрсетілген қошеметтің пәрменді қуатынан күні бүгінге дейін сезініп келеді. Ол бақытты сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Өмірде кез келген жағдай кездеседі. Жақсылықта, жамандықта, қуанышта, қиындықта. Бірақ барлығына бірақ жауап беруге болады. Төзім. Төзім. Егер сіз төзсеңіз, шыдасаңыз, бәрін жеңіп шығасыз. Жалпы сіздің қазақы бояуға толы болмысыңыздан, әрбір сөзіңізден, әрбір басқан қадамыңыздан шын мәнде үлгі өнеге күтеміз. Өнегеге толы, өнегеге өрілген өмір жолыңыз туралы сөз кезегін өзіңізге берсек. Көп-көп рахмет, құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар. Мен шынымды айтсам, мына бейнетаспаларды көптен көрмегенмін. Дәл қазіргі менің сезінуім, мен бір жаңадан мен танысып отырған сияқтымын. Өзім екеніме өзім таң қалып отырмын, себебі мен де сіздер сияқты бала болдым, жас болдым. Шынын айтқанда, құрметті оқушылар, енді құрметті ұстаздар, әлбеттеңіздер, мен бүгін сіздермен кездесуге келгенде жай жоғарыдан қарап тұратын әнші ретінде, немесе жұлдыз ретінде, немесе философия ғылымдарының докторы ретінде емес, мен сіздермен тепе-тең дос ретінде кездескім келеді. Себебі сіздер болашақ Қазақстанның тірегісіздер, Қазақстанның жарқыратып алып шығатын негізгі тұлғалар осы зияткерлік мектебіндегі қазіргі зияткерлер деп есептегендіктен, мен шын маман иесі ретінде, шын қатардағы дос ретінде сіздермен тең-бе-тең сөйлескім келеді. Кез келген кезде, қай кезде адам жетістікке жете алады, менің ойымша, ойын еркін жеткізе алған адам, және біреудің ойына еркін бойын тыңдата білген адам, келесі адамның әңгімесін толық тыңдай білген адам, ол жақсылыққа да, жақсы болашаққа да жақсы маман иесі болады деп есептеймін. Жаңа мен жай өзім жайындағы кішкентай ғана бейнетаспаны дайындаған мамандарға үлкен рахмет. Өте асқан шеберлікпен дайындаған. Себебі мен өзімнің өмірімді ондай керемет ретінде әсірелеп көрмеймін. Мен кәдімгі қарапайым адам ретінде көрем. Дейтұрғанмен режиссерлік қасиеті, талғамы, сценарийді керемет жазған, кәдімгідей өзім бір басқа бір адаммен танысқандай болдым. Шынында рахмет айтам. Көп-көп рахмет. Осында білім беретін ұстаздардың жай адамдар емес екенін мен білемін, бірақ одан да көзім жетті. Көп-көп рахметім шексіз. Мен бұл кездесуді шынын айтқанда, бұл кездесу атап айтқанда Маңғыстау жеріндегі зияткерлік мектебіне кездесуге кәдімгідей дайындалып келдім. Басқа қалалардағы мен Атыраудағысында болдым, Ақтөбедегісінде болдым. Осы мектептің бір ерекше мектеп, ерекше көңіл бөлінген, шынын айтқанда сәулесі түскен мектеп. Мені жетістікке жеткен жан ретінде қабылдағандарыңызға рахмет. Мен оған әуелі ата-анама үлкен рахметімді айтам. Ең бірінші, құрметті балалар, құрметті достар, жетістікке жетудің ең бірінші ұтатын жолы бұл ата-ананың бала күнінде балаға еркіндік беруі. Мен өте еркін өскен боламын. Сондықтан мен ойымды қорықпай айтуына, көңіліме келген нәрсені бүкпейтіндігімнен, мен осы күнге дейін жасым қаншаға келсе де, сондығымнан ұтып келе жатырмын. Бірақ ойды бүкпей айту деп бетпақтыққа салыну емес, ол ойымды жүйелеп алып, көңіліндегіні келесі адамға айтуға рұқсат сұрау. Мен атамен әже көрдім, әкемен шешем бар, Құдайға шүкір. Атам намаз оқитын, екі атам қосылып оқитын намазды. Мен еркін бала болғандықтан, менің бетімнен 6 жасқа дейін ешқашан ешкім қаққан жоқ.
екі атам намаз оқып жатқан кезде сәждеге бастарын жерге тигізгенде, сәждеге құлағанда иықтарына кезектесіп мініп алып кәдімгідей әткеншек жасайтын еді. Енді ол кезде әткеншек жоқ қой, кататься болатын қазіргідей игровой залдар жоқ. Сондықтан мен екі атамның иығына кезектесіп мініп кәдімгідей әткеншек теуіп ойнайтынмын. Бірақ Аллаға өздерін қатты берілгендіктен ба, өздерінің ілімге, ғылымға деген басырғандықтарына маған қой деп айтпайтын да, оқып болғаннан кейін барып, сен бағана не істедің, есіңде ма дейтін. Сол кезде мен кедергі болғанымды біле тұрып, мен кататысы болдым деп айтамын. Алтыға толмаған боламын ғой. Сондай еркіндікпен өсіп, бірақ мені еңбекке өте қатты салды. 6 жастан кейін мен мектеп жасына барғаннан бастап, шешем өте қатты мені жұмсады. Қатты жұмсағандығы соншалық, атам мен әкем көрмеген кезде мен кәдімгідей қора тазалайтынмын, көбір таситынмын, күл шығаратынмын. Кішкентай бала болсам да еңбекке баулыды. Сондықтан еркін өскен бала болашақта үлкен жетістікке жетеді. Осы еркіндігімнің арқасында мен біраз жетістікке қол жеткіздім. Өмірде де, еңбекте де, Құдайға шүкір. Мен сіздерді, құрметті оқушылар, өте жақсы түсінемін. Көз алдарыңызға елестетіңіздер. Жаңағы атасының ойынына мініп, әжесінің балғаймағымен құртын өзі жеп жүрген, бірақ мамасынан кішкене қаттырақ еңбекке баулуды көрген қыз күндердің күнінде Алматыдағы қазақ тілі әдебиетін тереңдетіліп оқытылатын арнайы мектепке ауысады. Дәл осы зияткерлік мектеп сияқты мектепке мен де оқыдым. Өте қатты қиын болды. Себебі сабақ өте қиын. Ауылдың мектебін дүр айналдырып оқып жүрген Тамара 8-ші класқа келгенде 3-ті зор қалды. 5-6 деген бағаға жетіп тұратын ауылдың мектебінің оқушысы Алматыға келген кезде 3-ке зорға ілікті. Біздерде себебі тарих ғылымдарының докторлары сабақ берді. Сосын орыс тілінен өте қазақ тілі болғандығын, қазақ тілі әдебиетін тереңдеткендікте тереңдегендігіміз білмес, біз орыс тілін қатар алып жүру міндетті болғандықтан біздерде орыс тілі мамандарда өте қатты болды, химия мамандары да өте қатты болды да менің әлім келмей қалды. Ауылдағы еркелік жоқ, баяғы бастан сипайтын ата да қасымда жоқ, әкем де қасымда жоқ. Мен кәдімгі, сіздер қазір қандай күйде екендеріңізді білмеймін, мен дәл сол кезде кәдімгі қатырға түстім. Өте қатты қиын кезде жеңілуге айналдым, себебі үштікті зор қаламын, әлім келмейді, көтер алмаймын, білімді көтер алмадым. Бір күнде, екі күнде ауырып, қатты ауырып тұрдым да өз-өзіме уәде бердім. Мен ауылға қайтып барсам ұят болады. Мен енді оқуым керек ары қарай. Қиында болса осы білімді алып жүруім керек. Себебі мен өзім білім алғым келген. Көп ұзамай әйтеуір сол күнде күн тәртіпке үйрендім. Сіздің мектептеріңіздің енді ғылыми тәртіптерін білемді, бірақ күнделікті жатақханадағы тәртіптерінің қандай екенін білмеймін. Бізде физиономиямыздың өзіне ауыртпашылық қатты түсетін, біз таңертең 6:30-да тұрамыз. Бір бөлмеде, ең қарапайым бөлмеде 10 адам, ал үздіктердің бөлмесінде, жақсы оқитындардың бөлмесінде 5 адам болады. Мен сол жақсы оқитындардың бөлмесінде болдым, 5 адамдық бөлмеде. Бірақ біздің әр бөлмеде 5 адамдық бөлмеде тәрбиеші біреу, 10 адамдық бөлмеде 2 тәрбиешіден болды. Таңертең 6:30-да оятады. Оятқан кезде біз міндетті түрде төсегімізді дұрыс жинауымыз керек. Қырын шығарып жинауымыз керек. Егер төсегіміз дұрыс жиналмаса, біздің төсегімізді тәрбиеші келіп қайтадан құлататын. Оның қырын шығарып жинау 5-ақ минуттың жұмысы, соны үлгеруіміз керек. Одан кейін өзіміздің гигиеналық жұмыстарымызды жасап болғасын, сағат 7-де біз далаға дене шынықтыру жаттығуларына шығамыз. Қыста шаңғы тебеміз, коньки тебеміз, норматив тапсырамыз. Жазда міндетті түрде баскетболдың жаттығуларын тапсыратынбыз. Қанша баскетбол ойнасам да бойым өсіре алмады деді. Мен тәрбиешілерім негізгі мақсаты менің бойымды өсіру болған, бірақ бойым өскен жоқ. Таңғы нормативтерді тапсырған кезде маған өте қиын болатын.
Бірақ соның барлығынан мен шыдаммен өттім. Шыдаммен өттім. Ең ауыр дегені мамамды, папамды сағынғаным, олардың бәрінен өттім. Ең қызығы, құрметті достар, зияткерлер, осы қиындықтардың барлығын маған бала күнімде менің маңдайымдағы тағдырым бекерге бекер бермеген екен. Мені болашақ өмірге кәдімгідей дайындаған екен. Бір әдемі сөз бар, енді орыс тілінде айтады, чтобы, чтобы не случилось, это все не случайность. Барлық нәрсе сіздерге қазір осы мектептің табалдырған аттауларыңыз, сіздердің тағдырларыңыз. Сіз содан өтулеріңіз керек. Егер жақсы өтетін болсаңыздар, сіздер өмірдің емтиханын тапсырғанмен бір. Мен шаңғыда тептім, конькиде тептім, нормативтердің басында түк те тапсыра алмайтынмын. Артынан барлығын шебер орындадым, шебер тапсырдым. Мен бізде енді қызығушылығымызға байланысты әртүрлі балаларды бөлдіде менің салмағым өте аз болды, бойым қысқа болғандықтан мені цирк бөліміне бөліп, біз үйірмеге циркке баратынбыз. Мен мынау канатканың бойында жеңіл жүретін акробаттардың қатарында да жүргенмін. Сондықтан енді былай қарап отырсаңыз, енді күлкілі жағы көп. Мен құлаған кездерім де болды, құлап қала жаздаған кездерім де болды. Страховка бар, жоқ, соның барлығын бәрі мен үшін қызық. Артынан есептеп отырсам, мен 21 жасымда аварияға түсіппін. Сол 21 жасқа дейін соның барлығын көріппін мен. Қазір мен осы сіздердің алдарыңызда отырған мен парапланда ұша аламын. Мен парашютпен секіре аламын. Себебі неге? Бала күнімде мен сол қорқыныштардың барлығын жеңгенмін. Мен оқушы кезімде сол қорқыныштардың барлығына төтеп беруге дайын болған, психологиялық жағдайыммен дайын болған. Сондықтан егер сіздерге сабақтарыңыз қиын болса, жаңағы норматив дейтін немесе ғылыми жобаларыңызды уақытымен тапсыра алмай жатсаңыздар, 5 минутқа барлығын жинап қоясыздар. Енді мен бұл жерде психолог ретінде айтайын, 5 минутқа бәрін жинап қоясыздар да, бүкіл денеңізді, санаңызды толығынан босатасыздар. Толықтай босатып, еш нәрсе ойламайсыздар. 5 минутқа барлығын босатып, аяқ қолдарыңыздың барлығын бос жіберіп, көзіңізді жұмып, мүмкін 5 минут ұйықтап қалуыңыз мүмкін. Әдемі өзіңізге ұнайтын музыканы тыңдап, бір тынығып алуларыңыз мүмкін. Қайта сол іске кірісетін болсаңыздар, жаңа адамда тыныс алу басталады. Екінші второе дыхание деп айтады ғой, сол ашылып, өзіңіздің қызығушылығыңызды қайтадан ашуларыңыз мүмкін. Отырғанмен мен қазір жаңа өзім жайында қарап отырсам, кейбір айтқан әңгімелеріммен қазір ұялуым мүмкін. Себебі мен ар жағымда жігерлілігім, қорықпайтындығым, балалығым бар. Ал енді мен егер сол осы мынау айтқан әңгімемді мен 12 жыл бұрын айттым. Сол 12 жыл бұрынғы Тамара болсам, мен әлі осы әңгімені қайта айтуым мүмкін. Ал мен сол 12 жылда не істедім? Мен осы 12 жылда осы қалыпта тұрмау үшін мен ары қарай оқыдым. Мен білімімді ары қарай шыңдағым келді. Себебі бойымда үлкен де болсам, жасым ересектер қатарына қосса да, өмірге бала әкелсем де, адаммен бірге, ылғи бірге жүретін нәрсе, қорқыныш деген нәрсе бар. Страх. Оны біз өмір бойы сол қорқынышпен күресеміз. Ол сіздердің әрқайсыңыздың бастарыңызда да бар, мамаларыңызда да бар, папаларыңызда да бар, ұстаздарда бар. Сол қорқынышты жеңу, ол қорқынышты не жеңе алады? Кез келген қорқынышты жеңетін нәрсе білім. Өзінің саласындағы білімі жеңеді. Егер сіз музыка саласында қорқынышыңыз болса, сіз егер музыканы тереңірек оқысаңыз, соның бүгіншілесі мен жұмбақтарының барлығын, сол жайында сізге дейін кім не деген, егер жаттап оқитын болсаңыз, сіздің бойыңыздағы қорқынышыңыз азаяды. Сіздің себебі энергетикалық және психологиялық деңгейіңіз одан да өсуі мүмкін. Сондықтан менің бүкіл бойымдағы қорқынышымды жеңуге көмектесетін білім, мен әлі күнге дейін білім алып жүрмін. Мен өзімді өзім іздеу саласында Мәскеу қаласында көп ғылымдардың басын былай айтқанда шерттім. Басын шертіп, оның әрқайсына ұнағанын өзіме серік қылып алдым, ұнамаған тастадым. Біреуі мен әуелі метафизикадан бастадым.
Одан кейін астрономияға кеттім, астрологияға кеттім. Одан кейін нумерология оқыдым, одан кейін рунология оқыдым. Айналып келгенде психологияға келдім, себебі психология ғылымы маған жақынырақ болды. Соның ішінде педагогика психологияны тереңірек оқыдым. Менің себебі әке-шешем педагогтар болғандықтан олардың жұмбақтарын шешкім келді. Қазақтың бір әдемі сөзі бар. Шамның жарығы астына түспейді дейді. Былай қарасаңыз, шам жанып тұрады. Мынадай болды. Бірақ мына дәл түбіне жарық түсіре алмайды. Өзінің астына түсіре алмайды. Адамдардың негізгі қателігі, күнделікті қоғамдағы адамның негізгі қателігі, мысалы, кез келген маманның қателігі өзіне жарық түсіре алмау, өзіндегі басындағы білімді өзіне қорек қылып қамти алмау. Сондықтан мен өз-өзімдегі өз тәжірибем, мен әке-шешемнің өткен білімі мен ғылымын зерттеу арқылы өзіме жарық түсіру болды. Әуелі өзімнен бастадым. Өзімнің жаңағы айтқан физиономиялық кемшіліктерім, өзімнің энергетикалық, психологиялық кемшіліктерімнің барлығымен жеке жұмыс жасап бастадым. Біреуге сыртқа қарағанда әрине күлкілі болуы мүмкін, бірақ ол маған өте қызық болды. Мен арт-терапияны оқыдым. Арт-терапия арқылы мен суретке келдім. Суретке келу арқылы мен бала күнімде ауырған кезде көрген түсімде самаурынның сыртына сурет салып отыр екем. Сол самаурынның шығатын жеріне бардым. Сол зауытпен контрактқа отырдым. Сол зауыттың ішінен өзіме цех алдым. Цехта отырып сурет салып үйрендім. Темірге сурет салу арқылы, арт-терапия арқылы мен үлкен мамандыққа келдім. Бірақ мен сол сурет салу арқылы өзімнің негізгі мамандығым әншілікті сәл ұмыта жаздадым. Одан алшақтап кеттім. Бірақ қайтып келдім. Сол арқылы қазіргі кішкентай ғана хобби бизнес деп атайын, хобби бизнесімді аштым. Ол менің сүйікті өзімнің жұмысым. Себебі сурет салып отырған кезде адам күнделікті күйбім тірліктегі проблемалардан алыстайды. Күнделікті сіздің көп сізге шаршау әкелетін нәрселердің барлығын алыстайды да, адам өзіндік жағдайға түседі. Өзіндік жағдай деген самопогружение, өз-өзіне ішіне кіре бастайсың. Кез келген әрқайсыңыз отырып сурет сала бастасаңыз, суретші болу міндетті емес. Қолыңызға қалам, қағазды алып сурет сала бастасаңыз, сізде бір өзге бір жағдай пайда болады. Сол арқылы мен жаңағы самаурынға келдім, бояуларды бір-бірінен ажыраттым. Ол бояулар менің көңіл күйімді күнделікті белгілей бастады. Бүгінгі көңіл күйім жақсы болса, мен ашық түсті, әдемі, кәдімгі күн түстес, гүл түстес түстерді аламын. Егер менің көңіл күйім сол күні онша жақсы болмай тұрса, мен ылғи жағымсыз суық түстерді алуым мүмкін. Ол менің тілсіз санамның таңдауы солай түсті. Сол арқылы мен әлі күнге дейін өз-өзімді іздеп келе жатырмын. Құрметті достар, егер сіздерге қызықты бір сұрақтар маған қойғыларыңыз келсе, қойғыларыңызға болады. Кез келген жағынан, біз бүгін жай жұлдызбен кездесіп отырмыз, әншімен демеңіздер, мен де сіздер сияқты бала болдым. Менде де неше түрлі қызықтар болды, қиын жағдайлар болды. Мен сіздерді ғылыми тұрғыда қазір бастарыңызды қатырғым келмейді, себебі сіздердің күнделікті сабақтарымыздың өздері оңай емес екенін білем. Бірақ осы сіздердің оңай емес оқып жатқан сабақтарыңыз ертеңгі күні сіздердің тағдырларыңызға үлкен тыңайтқыш болады. Құнарлы тыңайтқыш болып сіңеді. Сондықтан мен сіздер үшін қуаныштымын, мен сіздерден сұрақ күтемін. Тамаша кездесудің алдында бізде ашылғанына бір жылдай уақыт болды. Сағымның жігіттер орнымыздан тұрып қояйық. Сағым, бақалды біліммен қатар, тек қана білім жағы біз өнерді де қатар алып жүреді. Осы жігіттерден ұсыныс түскен Тамара Қалниязқызымен бірге ән шырқасақ. Ренжімеші әнді айтып кетейінші. 17 жасқа толған кезде бір қызық жағдай болды. Бұл ренжімеші жайдан жай менің өміріме келген жоқ. Мен Алматыда мектепте оқып жүрген кезде бір 11-ші класты бастаған кезде қатты ауырып қалдым да. Сосын менің әкем, мына қыз далада қатты ауырып, бұған қарайтын адам жоқ деп ауылға алып келді. Сосын мен қалаға да
Алматыға қайта кетіп қалмасын деп осы Ақтауда оқытқысы келді ғой. Ақтауда оқысын, осы жақтан бітірсін, қасымызда болсын, біраз далада сыртта жүріп қалып деп ауыл қалып келді. Мен ауылдың мектебіне қайтадан оқымайын, Ақшұқырға оқымайын деп мен водникке оқығанмын ғой, қашып кеткенмін Ақшұқырға. Ұялғанмын ғой бұрынғы мектебіме қайтып баруға. Сосын водник деген Дәулет деген ауыл бар, осында Дәулет деген ауылға барып оқыдым. Кіп кішкентай мектеп. Сол мектепті оқыдым да, бірақ сыртта шешемнен, әкемнен тағы да алысырақ жүріп, өзімнің баяғы байланыстарымды орнына келтірген ғой, сезімдерімнің барлығын келтірген кезде Алматыға кету жағын қамтып, ақыры кету. Олар маған, сен әнші болмайсың, сен деген әннен сабақ беретін мұғалім боласың деген маған. Мен әннен сабақ бергім келген жоқ, мен әнші боламын деп. Сонымен осы жақтан Ақтауға бір конкурсқа қатысып, ол жақтан жолдама, Алматыға баратындардың жолдамасын ұтып алып, үйдегілерге, енді өтірік айтуға болмайды, енді бірақ өтірік айттым мен сол кезде. Алматыға жүнпеге барып түсетін болдым деп, педагогикалық институтқа түсем деп айтып кеттім да, өзім эстрадалық студияға оқуға түстім. Ән факультетіне түстім, екі жаққа қатар түстім, жүнпеге да түстім, эстрадалық вокал, эстрада студиясына да барып түстім. Маған енді таңдау келген кезде, енді әкешемнің айтқанын тыңдау біздің алдымызда міндет болғасын, эстрадалық студияны тастап, жүнпегінің музыка факультетін алдым, солардың айтуы бойынша. Ең бірінші семестр дейді, бірінші семестрді аяқтап, Ақтауға қарай пойызбен келеміз, 4 күн жүріп келеміз, бүкіл студенттер жиналып, ән айтып сөйтіп жүреміз. Сол жерде бір жігітпен таныстым. Жасы менімен жасыда 17-де, 17-дегі жігіт маған қарай береді, мен де оған қарай беремін. Жаңа, ұнап тұрайды ма сіздерге сол әңгіме? 4 күн бойына сыртымнан қарап жүр, бірақ сөйлеспейміз. Пойыздан былай түсіп қалсақ, екеуміздің де папамыз тұр екен, бірге түстік. Сөйтсе папаларымыз бір-бірімен таныс екен. Бұрын бір жұмыс жасаған ба, бір нәрсесі бар. Сол жігіт мені жақсы көріп қалады. Мені Алматыдағы тұратын жеріме іздеп келеді. Сол сөйтсе мен енді біздерде ана қатты ауылдың тәрбиесі ғой, ана жігітке сөйлесуге де қорқамын. Өзіммен қатар кішкентай бала еді, бойзам үлкен менен. Соған ана жігіт маған не айтарын білмей, бір маған бер жіберген гүлді басқа бір қыз алып кеткен ба, бір нәрсесі бар, бір түсініксіз. Бір сосын мен оған, мен енді көзбен ұнатып жүрмін да, бірақ ештеңе айта алмаймын ғой жаңағы жігітті. Ол жігіт маған ұнататынын айта алмайды сөйтіп жүрген кезімізде бір жыл өткен ғой, бір бірімізбен сөйлесе алмай жүрген кезде. Сөйтсе баяғыда мен саған гүл беріп жіберіп едім, соны алдың ба дейді, мен бір жыл өткен гүл кім алған білмеймін ғой. Сөйтсе маған ренжімеші деген ән айтып берген ғой, осы ренжімешіні сол жігіт үйреткен маған. Сол енді өмір бойға маған сол репертуарыма визитный карта болып қалды, ол орындай алмаймын. Yeah.
айтшы маған, бір сөз айтсам қайты бала. Жүрек шегін қиналды ғой, жақында шық жаным маған. Керемет ойнады. Кәдімгі өзінің ритмінде бағанағы жігіттің ритмі дәл осындай болған. Рахметке арман жоқ шығар. Тамырғанмен бірге ән шырқаған. Жақсы, ендігі кезекті Жұмақан Гүлназдың сиясының әлі сиясы кеппеген бір төл туындысы бар екен. Арнауы келе ғой Гүлназ. Шеттеңізге келіп жатқаныңызға қуаныштымыз. Жалпы кез келген ақын қағаз бен қалам алып өлең жазғанда оның өлеңінің себепшісі болады. Жалпы бүгінгі менің шығармамның өлеңінің себепшісі, шабытымның себепшісі сіз өзіңіз. Бойында қазақи тектілік, жағымды жаныма жеттінің, лебі кеп шабыттың еседі сезіле бойдан бір ептілік. Сізде бар қазақи қайсарлық, кейіппен келесіз байсалды. Ұлтымның өнерін дәріптеп жоғалтпай жандағы жайсаңды. Сізде бар қызға тән әсіптік, жаныңның жарасын азықтық. Сізде бар сыр бермес паңғылық қағылған ұстаным қазықтып. Сіз бізге үлгісіз бетке ұстар, жақсыға әр қашан жан құштар. Әрдайым тек аман жүргейсіз, жандағы жалауыда тік ұстап. Көп-көп рахмет, бізге осы өлеңді авторымен жазып алсақ, біз әлеуметтік жерлерді шығарамыз. Мен бір қуанатыным, әртүрлі зияткерлік мектептерде болдым, басқа аймақтарда, бірақ бір қатты қуанып отырғаным, біздің Маңғыстаудағы зияткерлік мектеп қазақ тілде екен. Үлкен рахмет, жалпы осындай ұлтты құндылықтарды дәріптеуде директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасар Ихсанова Алтынзер Әмеровна. Осы кісіге әрине жаңағы Ермек Серікұлы да басшымыз осы тарапынан бізге көп қолдау көрсетіп отырады. Жаңағы сізге төл туындысын арнаған 11-ші сыныптың оқушысы Жұмақан Гүлназ. Гүлназ,
тағы да қаламыңнан қарымды дүниелер туындай берсін. Ендігі кезекті сұрақтар легіне берсек, әрбіріміздің көкірегімізді бір мазалап жүрген сұрақтар бар шығар. Ең алғашқы сұрақты мен өзімнен бастағым келіп отыр. Тамара, шын мәнісінде де осы Тамара ханым келеді деген кезде өзімнің көкірегімде де бір сұрақ туындап жүрген. Тамара ханым, жалпы сіздің әрбір сұхбатыңызды, әрбір сөзіңізді үнемі байыппен тыңдап жүрген кезде, сіз үнемі тылсым дүние туралы, кие қасиет туралы ұғымға ерекше мән бересіз. Енді бұл сіздің ата бабаңыздан арғы жағынан дарыған қасиет екенін білеміз. Осы жөнінде бір айтып өтсеңіз, өз аузыңыздан естісем деген. Құрметті достар, мен былай түсінікті тілмен айтқанда, қазір енді заманауи жаһандану заманы болғандықтан балалардың барлығы түсінеді, мистика деген нәрсе бар. Оны бізде қазақ киесі, иесі, әруағы, тылсым дүние бір арқасы бар деп айтады. Мен сол нәрсеге көп қаттырақ мән бергендіктен психология ғылымын таңдадым. Соның ғылыми дәлелдерін іздедім. Оның адам физиономиясы мен адам психологиясының байланысын іздедім. Оған енді 100%-ға жауап таптым деп айта алмаймын, бірақ 70%-ға қанағаттанарлықтай өзіме керекті жауапты таптым. Сондықтан көп адамды оған еліртіп, әруақ, кие, арқа деген білмейді, себебі мына жерде болашақ Қазақстанның зияткерлері отыр. Олардың әрқайсысы егер оған сенетін болса, біздің лабораторияларымыз бос қалуы мүмкін. Біздің лабораторияларымыз бос қалып, барлығы емен киесіз деп кетуі мүмкін. Сондықтан, құрметті достар, ең бірінші, бала күнімнен мен арманшыл болдым. Арманшыл баланы ренжітпеу керек. Оған шектеу қоймау керек. Шектеу қойғаннан кейін баланың арманы армандалмай қалады. Маған шектеу қойылмаған. Мен әлі күнге дейін сарнап бір нәрселерді айтып отыруым мүмкін. Бала күнімде көп сөйлейтінмін. Өте қатты көп сөйлейтінмін. Біздің үйде радио сияқты сөйлеп тұратын мен едім. Кішкентай кезімде бәрі біледі, көршілер де біледі, мен бірінші сөйлеп отырамын. Маған шектеу қойған жоқ. Мен таңертең тұрғаннан кәдімгі көкәреку деп айғайлайтын әдеші сияқты, бірінші түсімнен бастаймын, мен кеше сағат 11-де ұйықтадым, ұйықтаған кезде деп бастаймын. Таңертең тұрып жатсам, мынаны көріп жатыр екенмін, одан бір кезде қарасам, анау түндік ашып жатыр екен, сөйтсем мамам екен деп тоқтамай сөйлейтін баламын ғой. Сосын нағыздың аузы жарыламай дейтін көршілердің бәрі. Мен арманшылдығым соншалық, мен жаратылысым сондай. Сосын сол арманшылдығым өзімнің ойымды қорықпай айтатындығым, жаңағы миыған шектеу қоймағандық үлкен көмегін тигізді. Кейін әртүрлі мистика дейді түсіне кіретін болды. Әсіресе оны енді мен қазіргі психолог ретінде, қазіргі ғылыми тұрғыда айтсам, оны жоққа шығарып жіберу мүмкін, бірақ мен сол күйінде қалдырғым келеді. Мен кәдімгідей көз алдыма ата келіп, жаңағы айтқан сөздерінің барлығын айтқандай болды. Соған енді қазақ оны аян береді дейді. Шындығында да бір арманшыл адам болғандықтан соған кейбір адам оны көрмеуі мүмкін ғой, ал мен оған қатты мән беріп, содан бір жұмбақтың жауабын іздеп, менің осы күнге жетістігіме жетуіме үлкен пайдасын, себебін тигізген нәрселер сол болды. Бірақ сол әуелеген арманды қуып, мына реалды өмірге түспей, кәдімгі осы қазіргі өмірге түспей мен армандай берсем, онда мен қоғамның пайдасына жарамауы мүмкін. Қоғамның пайдасына жарау үшін арманындағы нәрселердің барлығын мақсат арқылы, қимыл қозғалыс арқылы мүддеге пайда келтіру үшін зат немесе бір нәрсеге айналдыру керек. Сондықтан мен бағанағы бала күнімгі өзіммен бірге жолдас болып келген нәрселердің барлығына сену арқылы оның ғылыми жолдарын іздеп, оның маған пайдасын іздеп, қиын да болса кейбір ғылымды мен біреуге бір нәрсе дәлелдеу емес, менікі өзіме дәлелдеу, өзімнің жүрегімді басу болды. Тылсым дүниелердің барлығына сенемін, бірақ
артымнан сіздер де сеніңіздер деп ертіп жүрмін, мен естемеспін. Мен ауырған ауруымен, мен шыраған індетпен елдің бәрі ауруға тиісті емес. Ол менің ғана басымда. Сондықтан ол жерде отырған зияткерлер нешеу болса, соншалықты арман, соншалықты қиындық, соншалықты өзгеше бір ғалам бар. Мен ол тылсым дүние жайында бөлек әдеби шығарма жазамын. Ол бірақ ол ғылыми тілге өте қарама қайшы. Ол кейбір нәрселер бір-біріне қарама қайшы келіп жатады, бірақ екеуінің үндесіп жатқан кездері де болады. Сондықтан армандарыңызға сене беріңіз. Сіздер белгілі бір жасқа дейін ұмытып сол арманды, арманның жолын қууларыңызға болады, бірақ мынау сіз бен біздің араласатын қоғамымызға оны құбылыс қылып, қозғалыс қылып әкелу үшін тағы да білім керек. Мен әлі оны да қуып жүрмін, сондықтан барлығыңызға сабақтарыңыз жақсы оқыңыз деп айтқым келеді. Ары қарай сұрақтар кезегіне. Микрофон. Микрофон бере алсаңыз. Зияткерлердің сұрағы бар екен. Сәлеметсіз бе, Тамара ханым. Ең алдымен туған өлкеңіз Маңғаз Маңғыстауымызға қош келдіңіз. Біз сізді жастайымыздан тек қана Маңғыстаудың басына біткен емес, бүткіл қазақ жұртына маңдайына біткен жарышыңыз ретінде танимыз. Сізге бүгін уақытыңызды бөліп келіп отырғаныңызға көп-көп рахмет. Осы залдағы оқушылардың басым көпшілігі 16-18 жастағы оқушылар болғандықтан мен сізден сұрағым келеді. 16-18 жасар Тамара қызға қандай кеңес берер едіңіз? Шынымды айтайын ба? Шынымды айтсам, сіздер сабақ оқымай кетулеріңіз мүмкін. Мен шынымды айтсам, жастық шағымды дұрыс өткізген жоқпын деп есептеймін. 16-18 жасымда көбірек тарқылдап, күл, айғайлап, мынау әлемде әлемді құшақтағандай болып, қуан деп айтқым келеді. Айтқым келер еді, себебі мен жаңағы екінші мектеп интернатта оқыдым да, сабаққа қатты басырдым. Мен өзімді оқыған сайын топас сезінетін қасиетті сол кезде өзіме пайда қылып алдым да, әлі күнге дейін білмейтін сияқты бола беремін. Көп кітап оқимын да, ешнәрсе білмейтін сияқты қарап отырамын. Ал кейбір адам болады ғой, бір екі бет шығарманы оқып алады да, білгіш сияқты барлық жерде хабарлап жүретін. 18 жасым мен 16 жасымда өз-өзіме деген сенімділікті жоғалтып алдым мен. Ол негізі психологиялық кемістік. Сіздер, құрметті оқушылар, қазір сол кезде менің жасымда маған сол кезде мен сияқты адам кездескен жоқ. Маған сенімділікті беретін адам кездескен жоқ. Мен ол кезде өз-өзіме деген сенімділікті жоғалтып алдым. Себебі мұғалімдеріміз бізден қатты талап етті де, сосын үш нәрсе білмейсің әлі. Мынаны жатта, одан анан жатта, сосын мынаны жатта. Мынаның бәрін берген кезде қатты қорыққандықтан өз-өзіме сенбей қалғанмын. Сол сенімсіздік мен әлі күнге дейін бар. Егер әрқайсыңызға сол сенімділікті ұялатса, сіздердің кішкентай пайызды берген алған білімдеріңіз, немесе үлкен пайызда білімдеріңіз Қазақстанда үлкен биікке жетелейді. Ең бірінші, балаға өзіне өзі деген сенімділік. Сенімділікті қалай бойға ұялатуға болады? Сенімділік өзіңе иә деп айту. Әкешең бар ма? Иә. Үйің бар ма? Иә. Күніне 77 рет иә деген сұраққа жауап бере алсаңыздар, сіздерге күніне ол жаттығу, 21 күн жүргізілетін жаттығу. Әкешең бар ма? Иә. Кейбіреудің әкесінің шешесі болмауы мүмкін. Бәрібір иә деп айтуға болады. Себебі бір тірегі бар. Мүмкін екеуі де жоқ шығар, бірақ оны шептік көмектегі опекунство дейді, мемлекеті бар, оның ұстазы бар, оның әжесі бар, оның нағашы апасы бар, біреуі бар, бірақ бәрібір иә деп айтуға болады. Бізде барлығымызды бірінші қорқытатын нәрсе сенімсіздік. Менің бойымда 16-18 жасымда ұялаған нәрсе сенімсіздік. Бойым кішкентай, анадан кішкентаймын, әке шешем алыста. Ана сабақты дұрыс жаттаған жоқ едім, соңына дейін біліп тұрсам да қорқып айта алмай қалатын сияқтымын деген. Сондықтан айта аласың ба, айта алмайсың ба,
екі аласың ба, бес аласың ба, ол ертеңнің шаруасы. Бірақ дәл қазір бойыңа сенімділікті ұялату. Сондықтан барлығыңызға күнделікті жаттығу ретінде, ол енді қазір анау не шықты ғой, электронды санау, кішкентай сағат сияқты. Сол сағат арқылы күніне 77 рет, 21 күн, иә. Кейбір сұрақтарға жауап бере алмай қалуларыңыз мүмкін, сонда да иәні басыңыз. Себебі сіз өзіңіздің ойлау қабілетіңізбен, тілсіз сана мен тілді санаға иәні ұялатқан кезде адамда сенімділік күшейеді. Бұл әрбір мектепке енді тапсыратын, емтихан тапсыратын оқушы, абитуриент студенттердің әрқайсысына жүргізілуге жақсы жаңа тәжірибелі дәлелденген жаттығулар. Сондықтан мен бұны белгілі бір ғалымнан үйрендім. Мен негізгі жаңағы бейресмилік дейді, бейресми официальный емес, неофициальный жетекші дейді ғой бізде. Бейресмилік менің жетекшім Аманашвили деген педагог Мәскеуде, сол кісі көп нәрсені үйретті маған. Педагогиканың адамға деген берер күшін сол кісі үйретті. Мынандай бір әдемі сөз айтты, барлығыңыз естеріңізге сақтасаңыз болады. Орыс тілінде айтайын, бірақ сіздер естеріңізге сақтап алыңыздар, ол сіздерге өмір бойы қажетті болады. Родитель рисует ребенка карандашом. Социум раскрашивает. Түсінікті ма? Yeah. Әке шеше баланы қарапайым карандашпен суретін салады. Бірақ әр түрлі түске бояйтын біздің қоршаған ортамыз, біздің қоғамымыз. Ол қоғамда әр түрлі түске боялу үшін біздер өзіміздің ішіміздегі сенімділікті күшейтсек қана біздерге сай түсті қоғам бере алады. Біз қоғамнан өзімізге керек түсті ала аламыз. Сондықтан, құрметті достар, ең бірінші дәл қазір әрқайсыңызға керек нәрсе сенімділік. Ең басты байлық адамдағы бар нәрселер. Ол сіздің өзіңіз. Сіз барсыз ба? Қарапайым сұрақ қойыңыздар. Мен бармын? Иә. Мен бармын ба? Бармын. Сағат түс пе? Иә. Тамақ іштім ба? Иә. Тағы не бар? Свет жанып тұр ма? Иә. Актив залда отырым ба? Иә. Барлығына иә. Ол автоматты түрде адамға. Тағы да бір құпияны айтайын. Мұғалімдерді солай қалдамат етуге болады. Сіздерге енді жақынырақ тілмен сөйлеп отырмын мен. Енді бұлай ол кісілерге сөйлемеймін ғой. Бағана сұраған сұрағым сол ғой. Мұғалімдер қатыса ма? Тек қана балалармен өзара өзімізге тиісейін деп едім. Мына кісілерде кіріп алды. Алдымызда тұрған компьютерді де алдай аламыз. Біз алдымызда алдау емес, тілін табу. Енді жаңа қалдабат деп сіздерге түсіндік тілмен айтып жатыр ма, сиқырлау ғой енді. Сиқырлай аламыз. Ең бірінші, сіз өзіңіз күткен сұраққа дәлірек өзіңізге ұнайтын жауапты алу үшін алдыңыздағы адамнан үш рет иә деген жауабын алуыңыз керек. Ол қандай жауап? Положительный үш. Жауапты алу керек. Өте дұрыс. Соның ішінде иә деген сұраққа жауап беру керек алдыңыздағы адам. Ол сізге барлық кезде керек болады. Ол келісім шарттың кезінде керек болады. Ол сабақтың, емтиханның кезінде керек болады. Кім айта алады? Үш. Иә, да деген үш жауапты алу керек. Қандай сұрақ қояр едім? Болады. Сіз люстра сатылауға келдіңіз бар? Иә. Сіздің люстраңыз осындай бағада болу керек бар? Иә. Ол үші біледі ол қандай бағада люстра алатын. Үшінші сұрағы... Кім-кімге сұрақ қойып тұр? Сатушы, сатылаушыға сұрақ қойып тұр. Иә. Үшінші сұрағы... Ол люстра... Басында сұрап алады, люстра қандай цвет болу керек деп. Жоқ, екеуі бірінші кездесіп тұру керек. Бірінші бүгін таңертең келдің, сен люстра туралы айта алмайсың әлі. Бүгін кім қандай тамаша? Я күшті, да?
бірінші жауап, қарапайым, тупой болу керек. Бүгін жаңбыр жауып көрдіңіз ба? Я көрдім. Ана жерде сызық бар, я көрдім, ол да көрді уже. Қызық әңгіме керек емес, қиын сұрақ керек емес. Бар нәрсені айту керек. Мен жерде ақ күл ғой, ана қара күлді мейді ғой саған, я ақ күл. Мына креслоның цветін андай ма, үйде осындай. Қарапайым сұрақ болу керек. Кез келген кезде, мысалы, неге келісім шарттардың кезінде, неге кездесулердің кезінде, неге комплимент айтылады? Не үшін комплимент айтылады? Осы қандай? Әңгімеге положительный дейді. Тартымды келісімге келудің басқа кілттері. Енді мен сіздерге бер жағын айтып жатырмын. Сіздердің өздеріңіздің қазіргі негізгі проблемаларыңа, сіздер барлығыңыздың негізгі проблемаңыз емтиханды дұрыс тапсыру, нормативті дұрыс тапсыру. Негізгі проблема сабақты нормасында орындау, да? Негізгі мақсаттарыңыз сол ғой. Бірақ осылардың ішінде жаңа мен ақын қызды көрдім. Шығып өлеңін оқыды. Менің қорқынышым, сізді ойлау қабілетіңіз, сіз шығармашылыққа жақынсыз. А шығармашылықтың адамы күн тәртіпке көнбеуі мүмкін. Өте қиын күн тәртіпке көнбейді. Бірақ егер сіз күн тәртіпке өзіңізді көндірсеңіз, сіз тек ақын болмайсыз. Сіз қызыл тілді саясаткер боласыз. Бірақ сіз саясаткер болғанда жай саясаткер болмайсыз. Сіздің миғапшаңызда, тілсіз және тілді санаңызда осы мектептен алған білімдер қалады, ол іргетасын қалайды. Сондықтан сіз ойламаңыз, мен негізі ақынмын, мен неғып жүрмін ана мектепте, үшін керек мұна маған деп ойламаңыз. Себебі әрбір оқыған нәрсеңіз ертең сіздің болашақта шығармашылығыңызға іргетас болып қалады. Бізде әлі бірде бір ақын жоқ, химиялық құбылыстарды өлеңге қосқан. Химиялық тәжірибелерді өлеңде қосқан бірде-бір ақын жоқ. Есептеңіз, ол деген ЮНЕСКО-ға, ЮНЕСКО-ны таңғалдырады. Егер біздің тілдегі химиялық құрылыстар немесе тәжірибелердің барлығы өлеңге қосылса, өлең жолдарына әңге емес, өлең жолдарына қосылса, ол басқа тілге ауысса, ол үлкен жетістік. Сондықтан мына жерде сіздердің болуларыңыз, осы мектептің есігін аттауларыңыз сіздердің болашақтағы өмірлеріңізге кішкентай кірпіштердің кәдімгідей қырланған өзінің орны мен кезеңімен қойылады деп есептеймін. Жалпы бүгін қазақ елі сіздің әндеріңізді сүйіп тыңдайды, әндеріңізді нақышына келтіріп орындап, еліміздің, халқымыздың жүрегіне орын тауып жүрген әншілердің бірісіз. Және де сіздің әндеріңіз көп. Соның ішінде маған бір ерекше ұнайтыны ол «Самаурын» деген әніңіз. Сол әнінің тарихы жөнінде айтып бере аласың. Көп рахмет. Мен шет жағасын айтып кеттім. Мен ауырдым. Ауырған кезде жай ауырған жоқпын. Қатты ауырдым. Сол кезде ұйқы да, тамақ та, бәрі жайында қалды. Оқылған сабақ та, тамақ ішпей қалдым, су да ішпей қалдым. Сосын әкешем қасымда отырады, енді іше ғой деп. Ол кезде мен ауырайын деп ауырған жоқпын, әрине аварияға түстім, авариядан кейін әртүрлі жаңағы аурудың өзінің күш алатын кездері болады. Ол физиономияма үлкен кедергілер келтіріп, медицинаның көмектеспеген кездері болды. Бұның барлығында психологиялық көмек керек, оны адам өз жасайды. Сол кезде тамақ мүлдем қабылдамаған кезде жаңағы апайларымыз дұрыс сұрақ қойды, тылсым дүние дейді, мен түс көрдім, түсімде самауырынан шай ішіп отыр екен. Ал оған дейін біздің үйде бойымнандай ғана самауырын бар, шықырдағы үйде әкешімде әлі тұр. Осындай самауырын бар, фарфордан жасалған. Ол самауырынды мен 5-ші класта Форт Шевченко қаласында болған әншілер сайысында маған сыйға берген. Мен кешірім өтінемін, енді бала күнімнен сондаймын, мен ақшаны жақсы көремін. Бәрім жақсы көреді шығарсың, мен одан да жақсы көремін. Сіздерден де қатты жақсы көремін. Кішкентай кезімнен ақша бере ма дейтінмін. Әне айтасыңыз, ақша бере ма дей беретінмін ба? Бала күнімнен сонда маған бір көп ақша берсе екен, қарабақыр 5 тиын береді. Соған мәз бар, ол не алатынын да білмеймін ол ақшаға. Әйтеуір сол ақша деген нәрсеге бір өзімнің мотивациям ақша болған екен бала кезімде. Сосын мамам, бабам дайындаған кезде, ой, ол жақта әншілер байқауы болады. Десе, ақша бере ма деген ой, ақша береді саған.
оны бұрын өз-өзім сол сөзді айтуға ұялатын едім, ақша жақсы көрдім деп айтуға. Қазір ұялмаймын. Себебі кез келген нәрсені жақсы көрген жақсы. Баланың өзінің мотивациясы болады, оған ол кінәлі емес. Сосын барғанда самауырды берді маған. Самауырға риза болған жоқ, себебі ол оған шай қайната алмайсың. Ол тек тұрады. Папаң үйге кіріп келе жатқан кезде, болды самауырын алдың ба, енді сен. Бай да боласың, әдемі де боласың, самауырын сияқты күшті болады, бәрі дейсі оған ғой. Ол психологиялық установка. Әке шешенің балаға беретін батасы да айтатын жақсы сөзде балаға психологиялық установка болады. Мен жаңағы папамның айтқан, мә, енді сенде бәрі жақсы болады, енді сен бай да боласың, әдебі де боласың дегенге мен іштей қабылдап сеніп қалғанмын. Түсімде сол самауырынды көрдім. Енді мен 20-ға келген кезім, жаңа ауырып жатқан кезім ғой. Ауырып жатқан кезім, жаңағы самауырының сыртына сурет салып отыр екен түсімде. Бірақ мына арт жағында өзімнің суретім тұр екен. Сосын сол самауырынан бірақ шай ішіп отырмын. Сурет салған самауырынан түсімде шай ішіп отырмын. Ояндымда мамам айтты, мен түсімде самауырынан шай ішіп отырмын. Деп едім, онда мен самауырын жағайын, самауырынан шай берейін деп, бірінші рет неше уақыттан тамақ су ішпеген баламын. Самауырынан шай ішкенмін. Содан кейін өзімнің аппетитім ашылып, өзімнің қалыпты жағдайға келіп, жақсы бола бастағасын, мен самауырынға кәдімгідей өзімнің ниетім ауып, назарым ауып, самауырынды жақсы көріп кеттім одан сайын. Кейін ол, былай қарасаңыз, психологиялық установка, NLP деген ғылым бар, жаңағы нейролингвистикалық программа дейді. Адамның сана сезімін, тіл, ойлау қабілет арқылы программалау. Біздер жаңа бүгін робототехника деген сабақтың қасынан өттік қой, бұл кабинеттің сол сияқты. Біздер роботтардан сәл жоғарымыз. Себебі бізге қандай программаны салады, сол программа бойынша біз жұмыс жасаймыз. Сондықтан бұл жерде ата-ананың үлкен үлесі бар. Тіпті бір-бірімізге деген айтатын әңгімеміздің өзі бір-бірімізді программалап ұстайды. Не үшін әлемде әртүрлі жаңағы көріпкелдер, тәуіптер немесе басқа да бір аттармен шығып жатады? Олар біздің қоғамдағы кейбір әлсіз адамдарды программалайды. Сондықтан мені әке шешем солай программалаған. Менің программам самауыр болып қалған. Сосын мен самауырға одан сайын ғашық болу арқылы өзімді іздей бастағанмын. Ол самауыр маған жай бір соның себебі болды. Мен сол самауырымның соңында енді былай күнделікті біздің ауылдың тілімен айтқанда қуып кеткенмін ғой. Шынымен солай айтады ғой, бізді сіздерге түсінікті тілмен айтқанда. Соның самауырымды шынында да қудым. Мен ол білімді қудым. Соның сыртына қалай сурет салынады, бұл қалай, бұл ыстық болып қайнаған кезде мына сурет ерімей ма деген сұрақтарға жауап іздедім. Бұны не кімдер тұтынған, самауыр қайдан шыққан, бүкіл тарихын. Мен Қазақстанда самауырынан диссертация қорғасам да болады. Себебі мен бүкіл әлемдегі қанша самауырын алғаш қалай келді, барлығын білем. Себебі ол бізге 18-ші ғасырдың басында Петр I Голландиядан алып келген, оның нешіне келгенін білем, Ресейге келген. Ресейде ол қай жерде дайындалған, алғаш кімге самауырын болған, қазақ жерінде самауырын қалай келген, оны кім бірінші қолданған, не үшін қолданған, жаңағы айтқан біздің ұлы жібек жолымен қалай алып келген, барлығын зерттедім. Бұл білім. Бұл білім маған ол үлкен. Сосын мен енді шынын айтқанда екі тілде сөйлеймін. Екі тілде сөйлегенде орыс қазақ емес, мен күнделікті күйбің тірліктегі тілде сөйлеймін және ғылыми тілде сөйлеймін. Сіздерге өздеріңіздің түсінікті тілде сөйлеуге тырысам. Себебі кез келген, енді мен әнші ретінде халыққа сахнаға шығып жіберіп самауырым туралы айтсам ұят қой, мына не айтып тұр дейді ол.
қалай мұнау, не қылдырып тұр мұнау. Сосын мен оны әнге қостым. Әнге қосу арқылы самаурын деген нәрсе, олай қарағанда, ол ауызбіршіліктің, ол үйдегі адамдардың бір-бірімен сөйлесуінен себеп болатын кішкентай жәдігер. Қазір болашақта да адамдар бір-бірімен сөйлеспеуі мүмкін. Біз сондай заманға келіп тірелдік. Әрқайсымыздың қолымызда бір-бір планшет, бір-бір телефон, бір-бірімізді тек WhatsApp арқылы, әлеуметтік желі арқылы сөйлеспей қарым-қатынаста боламыз. Сондықтан бұл бір жағынан келген індет ауру өте қиын жағдай. Ол ғылымға, экономикаға пайдасы болғанымен, қоғамға пайдасы болғанымен адами қасиеттер үлкен зияны бар. Сондықтан мен адами қасиеттерді заманауи қалыпта жаһандану өмірде алып жүру үшін осы ескі нәрсені халықтың арасына қайта кіргізу, қайта жаңалық болып жаңғырту менің мақсатым болды да, оны қарапайым тілге аударған кезде әнге аудардым. Әннің сөздерінде мен ғылыми әңгіме айтып біткен жоқпын. Әннің сөздерінде кәдімгідей құрт, бауырсақ, қаймақ, шайға келіңдер, менің шайым тәтті деген әңгіме айттым. Сондықтан самаурынға ғашықпын әлі. Қойыла жатар, биыл жалпы Назарбаев зияткерлік мектептері жүйесіне 10 жыл толып отыр. Осыған орай біздің мектебіміздің Мұстафа Шоқай деген ұстазымыз бар. Сол кісі әнімен сөзін жазған, қазір Сағым тобы сізге 10 жылдыққа арнау әнін сізге қазір ұсынады. Yeah.
Үлкен рахмет айтамыз Сағым тобына, осы залда отырған көпшілігі 11-ші, 12-ші сыныптың оқушылары. Осы оқушылардың алдында үлкен сынақтар күтіп тұр. Енді қорытындылау сөз кезегін осы тамаша бір кеш болып деп ойлаймыз. Мектебіміздің директоры Пайызып Ермек Серғылына берсек. Ұстаздарымызды, біздің коллективіміз сізді жақсы таниды, сіздің өнеріңізбен таныс, әрдайым айтып жүреді. Енді бүгінгі өзіңіздің ақыл кеңесіңіз, оларға тәліміңіз өте жағымды болды деп ойлаймын. Өйткені осы оқушылар ертеңгі еліміздің болашағы, ертең 1-2 жылда мектеп табалдырын аттайын деп отырған оқушылар үлкен өмірге өзінің аттанғалы отырған оқушылар. Осы күн тәртібін сізге айтып кетейін. Бұл оқушылардың таңғы 8-ден келгеннен кешке 5-ке дейін күніне 10 сабақ оқиды. Сіздің айтып отырған жаңағы мен де елестетіп отырмын, оқушыларды елестетіп отырғанша оңай емес әрине, бірақ үлкен нәтижеге жету үшін осындай қиыншылықтардан өту керек. Бір баспалдықтың екінші баспалдыққа өту үшін әрдайым да бір күш жұмсап, қиыншылықтар болып, соны күдеп беріп өтіп, келесі баспалдыққа шығып, шыңға шығып, басыңызды көтеріп, бір мәз болған кезде одан кейін келесі баспалдық тұрады. Әр адамды өмірі осындай баспалдықтармен жоғарыға шығады. Өздеріңіз білесіздер, бірнеше суреттерде де суреттедіңіздер, осы баспалдықтар кітап есебінде елестеттіңіздер. Сол кітап білім, бізге кітап болады. Сол үшін білімдеріңізді шындай беріңіз. Енді сіздің берген ақыл кеңесіңіз, психологиялық тұрғыдан балдардың ойлау қабілетінің қалай болатынын тілсіз жаңағы. Мен бізде балдарды енді психологияны қазір бәріміз жақсы білеміз. Мен де өзім көп оқимын психология. Психология жағынан мен ойлаймын, оқушыларымыз үлкен тәлім алды, жақсы бір өздеріне қасиет жинады, өздеріне сенім артты. Солай ма, балдар? Өйткені біздің мектептің ұстаздарының, мектептің әкімшілігінің алдында тұрған үлкен міндет осы оқушыларымызды ертең болашағына жол салу, үлкен жаңағыда үндеу беру, үлкен болашақта жүрген кезде, үлкен ер азамат болған кезде, үлкен лауазымда отырған кезде, бәрін еске түсіріп отыратын кезде болады. Сол кезде сіздің де бүгінгі күн кешіңіз осы оқушыларда үлкен бір есте қалады деген кештемін. Енді мен ойлаймын, біздің мектебіміз зияткерлік мектептеріне 10 жыл болса, біздің мектебімізге биыл 3 жыл тәй-тәй басып келе жатқан ұйымбыз. Сол себепті 3 жасқа қарамай үлкен жетістіктеріміз бар, үлкен оқушыларымыз бар, халықаралық деңгейде шығып жүрген оқушыларымыз бар. Осының барлығы әрине осы ұстаздарымыз бен ата-аналарына, ата-әжелеріне бұдан алдында келген мектептерінің біліміне үстірін үстіне бірін қосып үлкен жетістіктерге жеткізіп жатыр. Мен ойлаймын, құрметті оқушылар, көп апта сайын біз осы өңіріміздегі тұлғалармен кездесу ұйымдастырамыз. Осының барлығы сіздерге осы сенім беріп, сіздерге тәлім беріп, тәрбие беріп, әр кісінің өзінің өмір бойындағы өміріндегі жаңағы тәжірибелермен бөлісіп жатады. Оны сіздер жақсысын алып, өздеріңізге ұқсайтын кейіпкер тауып, сол кейіпкерге ұқсап үлкен лауазымды адамдар болуыңызға мен тілектеспін. Енді құрметті Тамара ханым, біздің мектебімізден алғыс хат бергім келіп отыр. Сіздің мектебіңізге
Маңғыстау қаласындағы химия биология бағытында Назарбаев зияткерлік мектебі халқымыздың рухани мұралы мен құндылықтарын өскелең ұрпаққа насихаттау мақсатында ұйымдастырылған қайтпас қайсарлық тақырыбында тағылымдық кездесу өткізіп, зияткерлердің көшбасшылығы мен шығармашылығын дамытуға қосқан үлесіңіз үшін алғыс білдіремін. Сурет салады, ол суда сурет салу, сол стильде бізде Жұлдызай деген мұғалімімз бар, сол жаңағы ұстаз, оқушыларға үйретіп, осындай, қай оқушы салған жазбадыңыз? Міне артында жазған екен ғой. Бекқалиева Мадина салған екен. Сол себепті мына жерге біз түсіп, барлық оқушыларды ортаға жиналып, біз группа фото жасайық. Көп-көп, әрине рұқсат, көп-көп рахмет сізге, Ермек Мырза. Мен шын жүректен қуаныштымын. Суретке түсеміз, бірақ енді осы жерде жаңа бір-екі оқушы өздерінің сұрақтарын қойғысы келіп тұр, соны тыңдағым келеді. Мен үшін үлкен мәртебе, әрбір баланың есімде қалсам, оған өзімнің ойымды білдіре білсем. Қуаныштымын. Кез келген бизнесте бонусный уақыт болады ғой. Сол сияқты мен бонусқа сұрақ қоюға және сіздер рұқсат етсеңіздер, мұғалімдер сыртқа шығып кетсе, біз өзіміз бес өзіміздің секреттеріміз бар. Кез келген уақытта, құрметті оқушылар, адамның ішіндегі сенімділігі мықты болу керек. Сенімділік мықты болу деген ол тіпті білімсіз адамда да сенімділік мықты болуы мүмкін. Сендерде бірінші мықты болу керек. Сондықтан қазір мен бір ойыма келген сұрақты қоям. Жоқ деп айтсаңыздар да болады, бірақ яны қатты дауыстарыңызбен айтсаңыздар, бүгінгі күнге сізге қаттырақ әсер етеді. Сондықтан аспан көк түсті ме? Бұдан да қаттырақ айта болады. Қабырғалар ақ түсті ме? Міне, маған осы дыбыс керек. Енді қатты ия деп айғайлаған кезде біреу қатты шапалақтауға болады. Біреу қатты аяғын соғуға болады. Кімге ойына не келеді? Енді креслоны сындырып тастамаймыз. Қалған нәрсені жасауға болады. Денемізді босатамыз, мен сұрақ қоямын. Қолдарыңызды босатыңыздар. Аяқтарыңызды, қолдарыңызды барлығыңыз босатамыз. Еркіндік. Біз зияткерміз. Біз мықты білімдіміз. Біздің негізгі нүктеміз емтиханды жоғарғы балмен тапсыру. Сондықтан біздің ішіміздегі сенімділік жоғарғы балда болу керек. Егер сіздің ішіңіздегі сенімділігіңіз төменгі балда немесе ортаңғы балда болсаңыздар, сіздер емтиханды әрі айтпай қояйын. Ұстановка бергім келмейді. Сондықтан кем, теңіздің түсі жасыл ма? Мына жаққа қатты шықты. Барлығыңызға сұрақ қоям, бәріңіз жауап бересіздер. Қай жақтың дыбысы қатты болады, мен сол жаққа үндемей бара беремін. Қыздардың шаш ұзын ба? Біздің мектепте білімділер көп пе? Мына жаққа шықты. Маскаңызды алып тастайсыз. Бізде санамызда қоғаммен, әлеммен күнде байланыс жүріп отырады. Байланысты өзіміз білеміз. Күнделікті көңіл күй арқылы, сенімділік арқылы. Егер біздер осы сұрақтарға иә деп жауап берсек,
біздің ішімізде, біздің санамызда, энергетикамызда автоматты түрде сенімділік күшейеді. Ол сұрақтың жауабы ондай болмауы мүмкін. Біреулердің айтуынша, бірақ сіздің сенімділігіңізді күшейту үшін сол сұраққа иә деп жауап беру сіз. Сіздің шешіміңіз. Қазақстанның территориясы үлкен бе? Ана жақтағы жігіт қол соққан жоқ, қосылмай отыр. Қосылмайсыңдар ма, қосыласыңдар ма? Қосыласыңдар ма? Иә деу керек. Қосыласыңдар ма? Иә! Ендеше сұрақты тағы да 5 рет қоямын. 5 рет тоқтамайсыздар, автоматты түрде. Мен жаман сұрақ қоюым мүмкін, дұрыс емес. Бірақ өздеріңіз жауабын білесіздер ма? Иә! Білесіздер ма жауабын? Иә! Өте дұрыс. Иә! Дұрыс па? Иә! Дұрыс па? Иә! Рахмет. Маған бір сұрақ қойғыңыз келеді. Тез-тез қоя беріңіздер. Қорықпаңыздар. Міне, мен сіздерден ешқандай ұялу, қысылу қалыптаспасын. Сіздердің сабақтарыңыз онсыз да сондай. Өз-өзін шектеу, уақытын күту. Ал бұндай кезде активити дейді ғой шетелдіктер. Активитидің кезінде шынында да адамның жан дүниесінің психологиялық, энергетикалық активность дейді қалыптасуы мен араласуын күшейту керек. Сұрағын қоямын. Сәлеметсіз бе, қайырлы күн. Қош келдіңіз. Маған комплимент керек емес, тез сұрағымды қой. Бәріміз білеміз, естіп жүріп, Шәкәрім Құдайбердіұлының бұл ән өзге әніңіз. Бұрынғы әнім өзге әнім өзге әнім орындайсыз. Тыңдармандарға бұл керемет әсер қалдырады. Ал сіз орындау барысында қандай сезімде боласыз? Мен әрбір орындаған сайын бірінші рет орындап тұрған сияқты боламын. Себебі бұл өте бір ерекше ән, философиялық ән, өте қиын ән. Сондықтан орындаған кезде мен жаңа ән айтып тұрған сияқты боламын. Сіздің өз алаңызда алкоголды жоққаныңыз барлығымыз аян. Және сізді мақсатыңыз ол әнші болу болды. Бірақ сонда керемет мектепте жақсы оқып жүріп, неге өзге мамандық иесі атанбадыңыз? Мысалға мен осы мектепке келгенге шейін әнші болдым мен. Бірақ та кейін келгеннен кейін, мен жақсы оқығаннан кейін өзге мамандық иесі атанып келді. Және мен өзім мақсатымды өзгертуіме қандай әнші болғыңыз келмей қалды ма? Мүлдем болғыңыз келмей қалды ма? Сіз әншілікке қайтып келесіз сонда. Бірақ білімді жинау арқылы қайтып келесіз. Себебі мен де солай жасадым. Мен ана мектепке барған кезде әнші болғым келмей қалды. Әншілік деген бір екінші, кешіріңіздер, второсортный бір мамандық сияқты болып қалды. Бірақ әншілік құдірет. Ол мен бәріңіз әнші болуға шақырмаймын. Жігіттер экономикаға барыңыздар, өтініш. Бірақ сіздердің экономикаға барып жүріп те, ол жақта шығармашылықты дамытып, кез келген мамандыққа шығармашылық. Мен еден жуып жүріп те, өзімнің шығармашылығымды жалғастыруым мүмкін. Мен еденді әдемі леп сүртті, швабраларымды гүлғада, тряпочкаларымды мен. Бірембейма, кембейма, қандайма, бір жақтан алып, сондай қылық мүмкін. Мен кез келген нәрсеге сүйіп шығармашылықпен қараймын. Мен себебі сүйіп қараймын. Мамандықтың үлкен кіші, менің түсінігім солай болды, мамандықтың жаманы жақсы болмайды. Мамандықты дамытқан адам, ол керемет маман болады. Сіз қазір ән айтқыңыз келмейді ме айтпаңыз. Сіз қазір білім жинап жатсыз, багаж дейді, қоржыныңызды толтырып жатсыз. Күндердің күнінде өзіңіз ән айтқыңыз келмейді. Ән деген самовыражение, ішкі жан дүниенің шығуы, айғай байланыс. Мынау бұған апайларыңыз айтып кетті, тылсыммен байланысы. Сондықтан мен 100% айтпаймын, бірақ 80%-ға әншілікке келесіз. Кеш болуы мүмкін. Бірақ белгісіз. Дәлірек айта алмаймын. Мен сіз мүмкін критикаға ұшырайтыңыз бәрін біледі. Сіз критиканы қалай қабылдайсыз және басқаларға не ойлайды деген бөгеттен қалай арылдыңыз және жаңа өзіңіз айтқанда біз сенімдікті қалыптастырамыз ба? Сонымен қатар дегенмен жаңа тәртіптеніңіз ба? Бірақ дегенмен басқалардың сізге сен істей алмайсың дегенді қалай жеңесіз? Енді шынын айтқанда критиканы бұл бірнеше сұрақ критиканы ауыр қабылдаймын.
Мен солай қабылдаймын, мен шоу-бизнестамын деп айта алмаймын. Мен өте ауыр қабылдаймын. Ол егер менің табиғатыма қарсы болса, мен жасамаған нәрсе болса, мен тіпті ойыма келмеген нәрсе болса, мен оны ауыр қабылдаймын. Егер ол менің армандарыммен ұштасып жатса, Тамарасар Америкада студияда ән айтыпты десе, мен мәз боламын, айтпасам деп уже айтқан сияқты мәз боламын. Себебі менің армандарыммен ұштасады, менің ойымдағы нәрсеге ол бір армандай алмайтын да нәрсе болуы мүмкін, сондықтан оған келсем. Егер мүлде менің табиғатыма, менің жалпы энергетикама қарсы болса, онда ренжиіп, бірақ күреспеймін. Себебі күрессем көп күш жұмсаймын. Сосын, құрметті достар, ең бірінші нәрсе. Егер сіз бір адамға ренжитін болсаңыздар, өз күштеріңізді жоғалтасыздар. Күштеріңіз азайды. Сондықтан ренжу, жалпы ашу, ренжу деген құбылыс. Сол моментте шығарып тастаңыз. Одан кейін оны қуынуға болмайды. Келестегі сіздің шешіміңіз, ол адаммен не қатты бетпе-бет жұмыс жасамау, бірақ ол адамды сол күйінде қабылдауға тырысу. Сіз өзіңіздің жан дүниеңізді үйретуге. Тағы қандай сұрақ? Жақсы, мен құрметті оқушылар. Құрметті Тамара ханым, қош келдіңіз. Менің есімім Бажан Мансалықова. Сізге мынадай сұрақ қойғым келеді. Мұғалімге негіріп жіберіңіздер. Жоқ, бастасам. Атақты Виктор Франкл, жалпы әлемдік психолог. Егер адам өмірдің мәнін табатын болса дейді, ол адамның арман мақсаттарына жету жолында ешкім кедергі бола алмайды дейді. Тіпті өзі де. Енді сіз өміріңіздің мәні не жөнінде? Бір сөзбен сонда өрнектеп берсеңіз. Өміріңіздің мәні. Ойымдағыны қорықпай жеткізе білу. Осындай сұрақ қызық маған. Ал құбарында бұлай ойлайды, мен химия мен биология таңдадым, болды менің өмірім, сол арқылы ету керек деген ертең жоғары оқу орнында сонымен байланысты болу керек деп ойлайды. Алайда сіз қандай, сондай ойда болатын адамдарға қандай психологиялық тұрғыда көмек бере аласыз? Себебі құбарында тек соған байлап жайды да өзінің болашағы. Мысалы сол мен сияқты. Сен байлап саңды өзіңді да? Уақытша байлануға болады. Без фанатизма и маразма дейді. Кез келген нәрсенің дінді де, егер сіз бас айналатындай жағдаймен кетсеңіз, мына қоғамнан алыстап кетесіз. Ағайын туыстан, аға інілеріңізден, қарындас, мама папаларыңыздан алыстап кетесіздер. Сондықтан мен өнердің ішінде жүріп, өнерге бас ұрсам қатты, оған 100%-ға жаңа сіздің айтып отырған сұрағыңыз өте жақсы. Бас ұрып кететін болсам, мына қоғамнан алыстайды. Бірақ уақытша фанатизм керек. Белгілі бір сатыға жеткенше. Мынадай айтайын, мен әншінің ең бірінші өз-өзін заявление дейді, өз-өзін заявление, мен әнші ретінде Қазақстанға өз-өзімді айғайлап шығару үшін міндетті түрде мен жеке концерт беруім керек. Жеке концерттің барысында мен от фанатты түрде сол соңына кетемін. Ән жаттайым, күн демеймін, түн демеймін, менде режим болмайды. Мен нота жаттайым, ән жаттайым, сөз жаттайым, сценарий жазамын. Декорация құрам, даже афиша сатқан кездеріміз болды. Ол кезде біз қазіргідей рекламаның дамыған кездеміз, біз афишаны өзіміз жаттырған кездер болды. Оның барлығы маразм фанатизм. Бірақ белгілі бір жетістікке жеткен кезде стоп. Беледіңшкі. Кез келген жағдайда фанаттар мен маразмдар, егер өз-өзін тоқтатпаса, олардың да құлдырау пайда болады. Құлдырау физиономиясында болуы мүмкін, физиономия деген денсаулық. Психикасында болуы мүмкін, ол адам көп кетуі мүмкін. Адаммен сөйлесе алмайтын болып қалады. Өзімен өзі өзінің әлеміне кіріп кетеді. Сондықтан әлемде ол кісілерді гениялар деп атайды. Гениялар өте өзін осы өмірден алыстатып, ғылым мен білімге сарп еткендер. Адамның өзінің таңдауы қандай болады. Бірақ сіз сияқты салдырлап сөйлеп, өзінің дыбысын шығаратын адам фанатты түрде аяғына дейін кетуге болмайды. Белгілі бір жетістікке жеттің бе, тоқтат. Размышление, демалыс бер. Миға да, физиономияға да тоқтатасың да, өзіңе өзің есеп бересің. Жеттім. Енді мынадан кейін міне мен бір 3 күн демалып алдым. Қайтадан келесіге дейін солай жасауға болады. Сондықтан менің тәсілім солай. Дұрыс па, дұрыс емес па білмеймін бірақ. Бірақ менің жетістігім солай.
оның өмір бойы күресесің. Оның өмір бойы күресесің, бізде күресіп біл жатырмыз. Ол нәрсе енді өз-өзі бағалау деген нәрсе өте ауыр, өте тағырыпты нәрсе. Ең бірінші өз-өзін жақсы сезіну керек. Сол жерде жақсы сезіну керек. Кейде болады, өз-өзіңді бағаламайсың да, өз-өзіңді төмен сезінесің, иә? Басқа біреумен салыстыру өте қиын. Негізі керек емес. Ешкіммен ешкімді салыстыруға. Сен мысалы қоян мен құсты салыстыра алмайсың. Құс ұшады, қоян жүгіреді. Адамдар да сондай. Сондықтан өзіңді басқа біреумен салыстыру, аң мен құсты бір-бірімен салыстыруға бірдей болады. Сондықтан салыстырмаңыз. Және де сіз көптеген жылдар бойы өнерде келе жатқандықтан мен сізге қояр сұрағым. Қазіргі соңғы 2 жылда қазақ жұлдыздарын орындап жүрген әндердің барлығы, көбісі қиын болған әндердің барлығы шетелдік нақышта айтылып жүрді. Сол қазіргі таңда енді қазақ халқының халық дәстүрлі әндері мен қазақи нақыштағы әндердің болашағына көзқарасыңыз қандай? Өте жақсы сұрақ. Мен бұл сұрақты кәдімгідей қабылдаймын. Оған мен екі түрлі ойым бар. Екі түрлі жауабым бар. Біреу керемет шетелде орындалсын деп айта аламын, шетелдік нақышта орындалу керек деп айта аламын, екіншісінде жоқ, мүлдем қосылмаймын деп те айта аламын. Кез келген заманда қарап отырсаңыз, дәуір-дәуірге бөліп тастайтын болсақ, музыканың барлығын 18-ші ғасырдан 17-ші ғасыр, 19-ші ғасыр бөліп тастайтын болсақ, барлық кезде жаңару болған, қазақта вальс болмаған, қазаққа вальс алып келген шәмші. Мүлдем вальс болмаған қазақта. Шәмші кейін халықтық болып кетті, көрдіңіздер ма? Сондықтан сырттан келген жаңалықты өзіміздің былай түсініктіріп тілмен алған фигурамызға келтіріп алсақ, өзіміздің нақышымызға келтірсек, ол жаңалықты қабылдай отырып, біздер енді киіз үйде от жағып қалған жоқпыз, свет қосып, титан жағып жүрміз ғой енді. Сол сияқты кез келген музыкада да өзіне керек стилін алса, мысалы R&B стилі біздің термеге келеді. Рэп кәдімгі біздің тұрған, ағып тұрған термелер сияқты. Екеуін попса мен рок, фолкты қосқан кезде жаңа дүние пайда болады. Бірақ соның қаймағын бұзып алмай, мүлдем халықтың музыкадан алыстап кеткеніне мен де әрине қарсымын. Бірақ жаңалықты өзінше қоссаң, бешбармақтың қасына біздер салаттарды қосамыз, тұздықтарды құямыз, бетіне микробтарды себеміз ғой. Сол сияқты. Бірақ бешбармақ күйінде қалды. Ет тағамы ол салмақты ас ретінде қалады. Сол сияқты біздің қазақтың әлі ұлттық музыканы әлемге шығару үшін оған міндетті түрде жаңалық енгізгеніне қарсы емеспін. Біз 5 минут уақыт сұрап алғанбыз. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Саламатсыз ба? Саңғы сұрақ қойсам ба? Егер... Кетші мені. Сөз жалғыздырып кетіп еді, кереметтен. Егер сен ата-анан, жақындар, әнші бола алмайсың, және ол тек қана сен хоббиің десе, не істеу керек, және ол шынымен сен хоббиің? Я хобби деп жұмысын істейді, айта беріңізші ары қарай. Хоббиді де дамытуға болады ғой. Тіптен қорықпастан әннен сен барлық қыр-сырын хоббиді ешкім саған тосқауыл қоя алмайды, хоббимен айналыспа, адамға зиян жоқ қолының, да? Ешқандай зиян жоқ, сондықтан сен әндерді жаттай бер, тыңдай бер, ылғи, сабағыңды оқи бер, параллельін алып үйрен, ол сенің ішетін суың сияқты. Суды көп ішсең зиян қой, іспет өмірдің. Бірақ суды ылғи ішіп жүр, саған керек нәрсе әлі айту ма, сен содан өзіңе ләззат аласың ба, жүрегіңе успокоение аласың ба, сен оны хоббиіңді дамыта бер. Ол саған мүлдем, бірақ негізгі мақсатын сабақ оқу ма, соны алып жүр бірге. Осы жерде Асарова Гүлзада деген қыз бар ма? Болды, мынау мен сіңлім, бірін. Асар деген қызың атамыз. Мен ең үлкен ұлынан туылған немеремін. Гүлзада ең кіші ұлынан, Айдарбай деген ұлынан туылған Гүлзада деген қызымыз. Осы жақта өзі өткенде қатты қуандым. Әжесінен алмайды екен түрі. Бойы атасына қысайды екен, біздер бәріміз бойымыз қысқа еді, осы
Гүлзада алсын болды, молодец, Гүлзада, қуаныштымын. Қуаныштымын саған жақсы оқы. Мен айтпаймын, Асар, сен Асарға болған саған күшті оқты. Жалпы өзіңе өзің мақты болуым керек. Менің фамилиям жерге түсірмей деген әңгімені мүлдем айтпаймын. Тіпті өзім балам қамбарған айтпаймын, сен деген барын, сен бала асысың, солай істейдім. Ол бар, ол әңгіме жақсы, оны жаман деп айтпаймын. Бірақ адам өзін өз керемет сезінен мұқты болса. Тағы сұрақ бар ма? Сұрақ көп дейді. Тағы да кездесеміз бұйыртса, сіздерге уәде бермесем де, тағы да жақсы осындай ұйымдастыру кештер болатын болса, жеке кездесулер, үлкен емтихандардың алдында кездесулер болса, мен сіздерде өтініш хат деген болады ма? Өтініш хат арқылы шықсаңыздар мектеп әкімшілігіне, не өзіме шықсаңыздар, мен қамбармен келемін, оның сұрағын естейік, оның жауабын көрейік, қызық болады. Сондықтан араласа берейік, мен қуаныштымын тағы да. Сіздер қуаныштысыздар ма? Мен жеті рет санаймын, жеті рет айтамыз, иә деп.